Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, аса көрнекті ғалым, Қазақ тағамтану академиясының президенті, Қазақстанның еңбек ері Төрегелді Шармановтың дүниеден өтуіне байланысты, оның отбасы мен жақын туыстарына көңіл айтты. Төрегелді Шарманұлы бүкіл саналы ғұмырын ұлт денсаулығына арнаған бірегей тұлға, биік парасат иесі еді. Отандық медицинаның алға басуына бар қажыр қайратын жұмсап, көптеген игі іске бастамашы болды. Қазақ тағамтану ғылымының көкжиегін кеңейтіп, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ЮНИСЕФ және басқа да халық қаралық ұйымдармен ынтымақтастық байланыс орната білді. Айналасына сыйлы ғибратты ғұмыр кешкен Төрегелді Шарманұлының жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады деп жазылған президент жеделхатында.